Сәлем достар, Elementary деңгейінің 6-шы сабағы және бізде бүгінгі тақырып ол past simple. Past simple дегеніміз жай өткен шақ, оны қай кезде қолданамыз? The past simple tense is used to describe actions or events that occurred and were completed in the past. Яғни, өткен шақты біз өткен шақта толығымен болған және аяқталған іс-әрекеттер мен оқиғаларды сипаттау үшін қолданамыз. Болымды түрінің формуласына қарайық, positive sentences. Ол жерде бізде subject, I, he, she, it, you, they, және де past simple verb, одан кейін барып object, егер бар болса. Енді past simple verb, өткен шақтың етістігі бізде екіге бөлінеді, ол бізде regular verbs және де irregular verbs. Regular дегеніміз дұрыс етістіктер, irregular дұрыс емес, яғни бұрыс етістіктер. Енді, егер дұрыс етістік, regular етістіктер болатын болса, ол жағдайда біз етістікке жай ғана ed жалғаймыз. Мысалы, walk, жүру, walked. Play, ойнау, played. Talk, сөйлесу, talked. Listen, тыңдау, listened. Ask, сұрау, asked. Wash, жуу, washed. Study, оқу, studied. Clean, тазалау, cleaned. Help, көмектесу, helped. Dance, билеу, danced. Және де cook, тамақ пісіру, cooked. Яғни, бұлар бізде regular дұрыс етістіктер, бұларға жай ғана ed жалғанады өткен шақта. Бұл барлық дұрыс етістіктер емес, қарғанын интернеттен қарап жаттап алу керексіздер, бұларды жаттау керек. Енді irregular, яғни дұрыс емес етістіктер, олар етістіктің екінші формасына өзгереді. Мына жақта көп қолданатын, жиі қолданатын 11 етістікті жазып қойдым. Бұларды жаттаңыздар, және қалғанын интернеттен көріп жаттап алсаңыздар болады. Go, бару, екінші формасында бізде went болып өзгереді. Have, бар болу, had болып өзгереді. Do, істеу, өткен шақта did, екінші формасы. Eat, жеу, ate болып өзгереді. Take, алу, took. Drive, айдау, drove. Break, сындыру, broke. Sing, өлең айту, sang. Swim, жүзу, swam. Drink, ішу, drank. Және де see, көру, saw. Бұларды жаттап аламыз, сіздерге кішігірім түсінікті болды деген ойдамын. Енді болымды түрде өткен шақта бірнеше мысалдар келтіріп көрейік. Regular етістіктерге. She watched a movie last night. Ол кеше түнде фильм көрді, She watched, яғни watch деген көру, өткен шақта regular verbs ed жалғанып тұр, watched. Өткен шақ. Тағы бір мысал. We visited the museum during our vacation. Біз демалыс кезінде мұражайға бардық. Тағы бір мысал. I talked to my teacher after class. Яғни мен сабақтан кейін мұғаліммен сөйлестім. Talk бізде дұрыс етістік, сол үшін ed жалғанамыз. Енді irregular verbs қарайық. We had dinner at our favorite restaurant. Мына жақта етістік have, екінші өткен шақта had-қа өзгеріп тұр. We had dinner at our favorite restaurant. Біз кешкі асты өзіміздің сүйікті мейрамханамызда іштік. Тағы мысал. I broke my phone screen accidentally. Мен телефонымның экранын кездейсоқ сындырып алдым. He wrote a beautiful poem for his girlfriend. Ол өзінің сүйіктісіне әдемі өлең жазды. Енді negative sentences, болымсыз сөйлемдер. Болымсыз сөйлем болған кезде формула қалай болады, Бірінші бізде subject, I, you, they, he, she, it. Және одан кейін біз did not, немесе қысқартылып didn't жалғаймыз. Didn't болғандықтан біз етістікті өзгертпейміз, етістік
қандай етістік болмасын, regular, irregular ол ешқалай өзгермейді, етістік бастапқы бірінші формада тұрады. Неге десеңіз, өйткені бізде negative sentences'тің көмекші етістігі didn't бар, өткен шақ екені түсінікті болып тұр бұл жерде, иә. Сондықтан етістікті тағы да өзгертудің қажеті жоқ. Өйткені уже түсінікті бұл өткен шақ екені. Мысалы, we didn't watch that movie. We didn't watch that movie. Біз ол фильмді көрген жоқпыз. Енді бұл жерде етістік watch ешқалай өзгеріп тұрған жоқ, көріп тұрғандарыңыздай. Өйткені бізде didn't бар, өткен шақ екені түсінікті, етістікті өзгертудің қажеті жоқ. Окей, тағы бір мысал. He didn't travel abroad last summer. Өткен жазда ол шетелге шықпады. Travel деген саяхаттау немесе саяхаттамады. Бұл жерде travel деген етістік ешқалай өзгеріп тұрған жоқ, себебі бізде didn't бар. Өзгертудің қажеті жоқ. Тағы бір мысал. I didn't read that book you recommended. Мен сіз ұсынған кітапты оқымадым. Тағы. She didn't eat any vegetables for dinner. Ол кешкі асқа ешқандай көкөніс жеген жоқ. Түсінікті, Енді сұраулы сөйлемдерге келейік, questions, Сұраулы сөйлемдерде бізде жаңағы өткен шақтың көмекші етістігі did алдына шығып кетеді. Одан кейін бізде subject, және содан кейін етістік. Қараңыздар, етістік қайтадан өзгермейді, бірінші формада тұрады. Неге? Себебі бізде көмекші етістік did бар, етістікті өзгертудің қажеті жоқ. Мысал келтіріп көрейік қазір. Did they go to the beach last summer? Олар өткен жазда жағажайға барды ма? Енді did they go? Олар барды ма? Go деген бізде етістік ешқалай өзгеріп тұрған жоқ. Себебі бізде did бар, өткен шақ екені түсінікті, етістікті өзгертудің қажеті жоқ. Тағы бірнеше мысалдарды қарастырайық. Did you finish reading the book? Сіз кітапты оқып бітірдіңіз ба? Тағы мысал. Did we eat at that restaurant last week? Біз өткен аптада осы мейрамханада тамақтанған ба едік? Okay. Did she speak with the manager? Ол менеджермен сөйлесті ме? Көріп тұрсыздар ғой, барлық сұрақтарда ешқандай етістік өзгеріп тұрған жоқ, себебі бізде did деген көмекші етістік бар, өткен шақ екені түсінікті, етістікті өзгертпейміз. Бұны жаттап алыңыздар. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын, guys. Тағы да бір айта кететін жайт, сұраққа жауап беру. Сұраққа қалай жауап береміз? Немен сұрақ қойылды, сомен жауап береміз. Бұл жағдайда бізде өткен шақтың көмекші етістігі didпен сұрақ қойылып тұр. Сонда жауап бізде тоже didпен келеді. Did she speak with the manager? Ол менеджермен сөйлесті ма? И бұл жерде немесе жоқ, Yes, she did. Көрдіңіздер, didпен сұрақ қойылды, didпен жауап бердік. Немесе жоқ деп айтатын кезде no, she didn't. Түсінікті. Барлық жағдайда солай жауап бересіз. Yes, I did. No, I didn't. Yes, you did. No, you didn't. Бұл түсінікті деп ойлаймын. The time expressions, яғни көмекші сөздері өткен шақтың. Олар бізде yesterday, кеше, the day before yesterday, алдыңғы күні. Last, lastпен бірнеше сөздер бар. Last деген бізде алдыңғы, немесе өткен, Last week, алдыңғы аптада. Last month, алдыңғы айда. Last year, алдыңғы жылы. И дәл осылай кете береді там. Last summer, алдыңғы жазда, Last winter, алдыңғы қыста, немесе last Christmas, алдыңғы жаңа жылда. Яғни lastпен айтып кете бересіздер. Last дегеніміз алдыңғы. Келесі ago. Ago дегеніміз бұрын. 2 days ago, 2 күн бұрын. A week ago, 1 апта бұрын. 4 years ago, 4 жыл бұрын. Яғни ago'ды қойып айта берсеңіздер болады. Мысалға, 10 minutes ago, 10 минут бұрын. Яғни осылай кете береді. Келесі бізде жылдарды айту. Өткен, міндетті түрде өткен жылдар әрине. In 1990, 1990 жылы, немесе in 2020, 2020 жылы, және central, осылай жалғасып кете береді. Олардың бәрі өткен шақтың
көмекші сөздері немесе сигнальные слова дейді ғой, солар. Бұларды тоже жаттайсыздар. Окей, guys. Енді біз іс-қимыл болған кезде қалай болады соны қарастырдық. Ал егер өткен шақта, бірақ ешқандай іс-қимыл болмаса қалай болады? Мысалы, мен кеше үйде болдым деп қалай айтасыз? Ондай жағдайда іс-қимыл болмаған кезде біз өткен шақта to be-ді қолданамыз. To be in the past. Өткен шақтың to be-і қандай? Бізде екі to be бар, ол was және де were. Was-ды біз тек қана бір ғана адамға айтқан кезде қолданамыз жекеше түрде. Ол бізде I, he, she және де it. Ал were ол көпше түрде, я? You, we және де they. Өткен шақтың to be-ін was бен were-ді етістік, яғни іс-қимыл болмаған кезде қолданамыз. Қазір болымды сөйлемдер affirmative sentences қарасайық, бізде subject және одан кейін was were. Мысалы, she was very tired after the long journey. Ол ұзақ сапардан кейін өте қатты шаршады. Яғни бұл жерде she was very tired. Tired деген бізде adjectives, сын есім, сондықтан етістік жоқ, сондықтан was-ды қойып тұрға to be. Тағы бір мысал. Yesterday I was at home all day. Кеше мен күні бойы үйде болдым. Өткен шақ кеше күн туралы айтып жатыр, я? I was at home. Бұл жақта ешқандай етістік жоқ, сондықтан өткен шақтың to be-ін қолданамыз. Окей, тағы. We were good friends in high school. Біз орта мектепте жақсы дос болдық, я? Окей. Енді negative sentences, болымсыз сөйлемдер. Болымсыз сөйлемдерде бізде subjecттен кейін wasn't немесе weren't келеді. Яғни not жалғаймыз. Қысқартылғанда wasn't, weren't. Мысалы, I wasn't at work yesterday. Кеше мен жұмыста болған жоқпын. Етістік жоқ, я? Көріп тұрғандарыңыздай. Сондықтан өткен шақтың to be-ін қолданып тұрмыз. Болымсыз сөйлем болғандықтан not жалғаймыз. I wasn't at work. Мен жұмыста болған жоқпын. Тағы мысал. She wasn't happy with the service. Ол қызметке риза болған жоқ. They weren't here when I arrived. Мен келгенде олар мұнда болмады. Okay, questions. Сұраулы сөйлемдер. Сұраулы сөйлемдерде to be, was, were алдына шығып кетеді, және содан кейін бізде subject. Мысалы, were you at the concert last night? Сіз кешке концертте болдыңыз ба? Сұраққа жауап берерде, я жоқ деп жауап береміз, я? Немен сұрақ қойылып тұр, сонымен жауап береміз. Біздің жағдайымызда ол өткен шақтың to be, was және де were. Were you at the concert last night? Кеше кешке сіз концертте болдыңыз ба? Yes, I was. Я болдым, немесе no, I wasn't. Жоқ болған жоқпын. Тағы бір мысал қарастырайық. Was she on vacation last month? Ол өткен айда демалыста болды ма? Бұған қалай жауап бересіздер? Yes, she was. Я, ол болды, немесе no, she wasn't. Жоқ болған жоқ. Окей. Ең соңғы мысал. Were they in the office this morning? Олар бүгін таңертең кеңседе болды ма? Я, were they in the office this morning? Бүгін азанда олар офисте болды ма? Окей, сұраққа жауап береміз. Yes, they were, немесе no, they weren't. Окей, guys, сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Қазір кішігірім практика жасап кетейік. Part 1 and Part 2. Part 1. Irregular verbs. Бұл жерде не істеу керек? Берілген сөйлемдерде жақшада етістік берілген, жақшадағы берілген етістіктерді өткен шаққа дұрыс ашып қойып шығасыздар. Бұл жағдайда бізде ол барлығы irregular verbs болып тұр. Екінші Part 2, екінші жаттығуда жақшадағы етістіктердің бәрі regular verbs, жақшадағы етістіктерді ашып өткен шаққа дұрыс жағына қойып шығасыздар. Окей, қазір видеоны пауза қойып осыны жасап шығыңыздар, және содан кейін біз келесі жаттығуға көшеміз. Окей, guys, деп болды деген ойдамын. Келесі жаттығуларды көрейік. Бұл жақта was немесе were-ді қойып шығасыздар, мағынасына қарай. Part 4-да
questions with short answers дейді. Бұл жерде сұраққа жауап бересіз. Сұрақ қоясыздар. Was немесе were'ді қою арқылы. Және сол сұраққа қысқа жауаппен жауап бересіздер. Жаңа айтқанда yes, I was, no, I wasn't, yeah. Yes, she was, no, she wasn't деген сияқты қысқа жауаппен жауап бересіздер. Окей, видеоны пауза қойып осын жасаңыздар, және содан кейін барлық жаттығудың жауаптарын бірге тексереміз. Окей, guys, істеп болды деген ойдамын, енді қазір жауаптарын тексерейік. Бірінші екі жаттығудың жауаптары тексеріп алыңыздар, сіздерде барлығы дұрыс болды деп ойлаймын, және келесі екі жаттығудың жауаптары. Иә. Окей, тексеріңіздер. Окей, guys, бізде осымен бүгінгі past simple тақырыбындағы сабағымыз аяқталды. Сіздерге барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.